Ассалаумағалейкум, достар! Қош келдіңіздер менің Дука арнама. Бүгін менің кереметтей қонағым Мико. Амандасып кет. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, бүгінгі видеоның мақсаты: көліктен ең соңғы шыққан адам жеңіледі. Жеңілген адам ойынды қызықтыру үшін біз 20 мың теңгеден тігетін боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, мен 20 мың теңге және де Мико өз қалтасынан 20 мың теңгені операторға тапсырып қояйық бірден. Оператор мырза, алыңыз. Өте суық видео басталмастан бұрын, достар, Mostbet компаниясы, яғни менің достарым, сіздерге 140 мың теңге бонус беріп жатыр. Қалай аламыз? Закрепленный комментарийға кіресіздер, сілтемеге өтесіздер, Mostbet UUT промокод арқылы тіркелесіздер, сіздерге 140 мың теңге бонус беріледі. Бұл жерде сіздер футболға немесе киберспортқа, неше түрлі ойындар арқылы ақша көтерсеңіздер болады. Ұтқан ақшаларыңызды өте жылдам шығарады Mostbet. И және де, достар, бұл көлікте, яғни біз жаурап отырсақ та, отыра береміз ғой енді ақша үшін. И сондықтан да қандай ойындар болады бізде? Оператор бізге бірнеше қиын ойындарды предлагать етеді және біз бірнеше челлендждарды өтеміз. Ух, а ол челлендждер өте қиын болады, себебі сен жаурап жатасың ішінде, и саған өте суық испытаниялар белгілеген кезде сен ойыннан шығасың немесе 20 мың теңге ұту үшін до конца отырасың деген ой. Ал, достар, көп уақыт созбаймыз, видео ұнайды деген ойдамын. Біз болсақ көлігімізге кеттік, кондерді қосып бастайық. Пяу! Бізде мына жақта кондер, міне, көріп тұрғандарыңыздай, қатты қосылып тұр. Біз жаурап жатырмық өте. И сонымен енді қазір мына жақта ұзақ отыру қиынырақ. Сол ема, ашып тұр ма сенікі? Е, мен Е, кәдімгідей өзіңе ұрып жатырмын. Е, ұрып тұр менікі кәдімгідей. Достар, даланың өзінде 10 градус болып тұр, достар, 10 градус. Бұл әлі іші қатты салқындамады ғой. Қазір біраздан кейін қатты салқындаған кезде біз вообще қиналып қалайын деп отырмық. Әлі алдыда ойындар бар, достар. Екеуің арам екенсіңдер да, джемпер киіп алып. Шешіңдер джемперлеріңді. Шешпей. Шешесіңдер, шешесіңдер. Е, бірақ шешпей ұзақ отыра береміз ғой. Сол Иә. сөйтетін сияқтымыз ғой. Мен қайта джемперсіз де шыдай алмаймын, батырмын мен, мықтымын. Е, мен не шыдаймын, че там? Әлсізсің сен. Е, давай, шеш ал, че там, давай. Давай, че там? Ема, достар. Қатып қаласың. Че там, шыдайсың ба до конца? Е, 40 мыңды алып кетемін мен ше, по-любому алып кетемін 40 мың теңгені. 40 мың емес, ол жақта 20 мың теңге сегі ғой, 20 мың алып кетесің. Общий 40 мың ғой, банк 40 мың ғой, 40 мыңды алып кетемін мен. Е, ақша не істетпейді, қу дүние, ай, қу дүние. Лайк басып, подписка істеп кетіңдер, достар. Достар, мен жаурап кеттім, өздерің отыра беріңдерші, мен сыртта Е, сендерді қайда түсіремін. тастап кеттің ба не бізді? Е, маған ақша бермейсіңдер, өздерің ғана ақша аласыңдар. Кеттім мен, сендер сыртта түсіремін. Вот, отырыңдар іште жаурап. Сендердің мотивацияларың мынау ғой, міне тұр ғой мотивацияларың. Мына жақта ше, бәрі ойлап жатқан шығар, біздің етіміз көп та, майымыз көп, жаурамайды деп. Тфу, мә, өте қатты өлесің өстіп. Кәдімгідей мына кондер ұрып тұр ше, қарсы ашып жатыр мынау, қарсы ашып жатыр. Осы екен ғой, өйстіп отырамын деп ойлайсыңдар ма өйстіп ұзақ? Иә. Жоқ. Қандай оңай, айналай отырып көрсең, сен қалың киініп аласың, курткамен отырсың ғой өзің. Сол ғой. Кәдімгі сулифа істеңдерші, сулифа істеңдерші екеуің. Не үшін? Істесеңдерші, әшейін просто істей салыңдаршы. Сулифа. Әне, че там, не болды? Ұтылды ма? Не болды? Дука. Не? Саған подарок бар менде. Қандай сыйлық ол? Не ол? Мынау мороженое жейсің, ал. Е, адам жаурап отырса, өзі қуасың ба? Сен жейсің осы мықты мороженое. Быт болайын деп тұрсың ғой, быт болайын деп тұрсың ғой кәдімгідей, Дука. Тоқта, мынау жемей ма, не сонда? Ол жемейді, ол ұтты ғой. О, ұтқанша ойнаймыз сонда. Же оны, осыны. Давай. О, қар ғой. Иә, жейсің енді осыны. Е, ма, сразу тістей салды ғой. Ема, қалай шыдап сап салқын мына жер? Е, мына полный жей салды, достар. Осы үшін лайк басыңдар, осы үшін. Е. Не болды, оңай ұтамын деп ойладың ба сен? Қалай мұздап? Ойбай, қиналып жатыр анау, кәдімгідей қиналып жатыр. Е, білмеймін, достар, оңай емес. Өздерің өйстіп отырып көріңдерші. Далада, еске салып кетейін, 10 градус далада, 10 градуста кондер қарсы ашып тұр ше. Біреу ғана Ауырып жейсің ба, кететін не? Тағы да сияқтымын. же. Ауырып кететін сияқтымын. Ема. Кәдімгідей, достар. Мынау суық қой, келе, тағы ойнаймыз на. Е, давай, че там? Сулифа. Е, че там? Же тағы да. Давай. 40 мың теңге ұтамын деген адам, давай, же. 40 мың мен ғой, достар, болды. Комментарий жазып кетіңдер, кім 40 мың. Примерно мен ұтып Ема, тұрмын ғой. Үйге болып кетті қойшы. Е, ма, тағы тістей салды ғой, достар. Мынаны жалап отыратын болсаң, білесің, вообще мұздай болады. Е, ма, екінші тістеу кетті. Вот, Дука, сен шығасың, аласың ал. Е, ма, че там, болды ма? Сулифа ойнамаймын. Болды ма, алдың ба? Е, ұстама мені. Сулифа! Соқтым! Давай. Ұр. Гена. Гена. Сорсаң, жаласай. Жаласай. Неғып істеп жатсың? Не болды? Түрің бұзылып кетті ма? Не, жалпы көрермендерге ойыңмен бөліссейші. Не ұнамай жатыр ма? Е, кетші. А, сорғың келмей ма? Жеп жатсың ба сорлы? Маған бәрі жаласай деп жатқан адам ғой. Мәні. Жатам тамақ қалай? Қарылдақ қала ма екен? Ема. Достар, мынау өте қиын ойын. Мынау болды, мороженое жемейтін шығармыз енді. Жоқ, жемейсіңдер. Енді болды ғой. Одан да жаманы бар ғой потом. Жеңіле сал. Ойлан, 20 мың теңге, сен денсаулығың тұрмайды, ойлан. Мен мықтымын, мен мақтыл. Мен дәрі ішпеймін даже. Мен бір терлеп тұрамын да, үйге барып шай ішіп жазылып кетемін. Сен болсаң, ей, дәріге көп ақша құртып жүресің. Тісім қатып қалды. Е, мен до конца отырамын. До конца отырамын. Кейін Ақша үшін. Видео біткен соң дәріге ақша берші деп тұрмайсың ба? Е, по-любому ана ақша дәріге жетеді. Е, маған үфірлеме. Жауын беріле. Не болды, достар, осы бір мороженое сулифамен бітеді деп ойладыңдар ма сендер? Ау, Бір мороженое сулифамен бітпейді ол. ы. Сендер мынау видеоны қайталау керек боласыңдар, мынаны. Мұрат Әбділда? Е, мынау легенда ғой. Мәке, сіз қатты кетіп баратсыз, Мәке, остановись, baby деп пе? Мәке, сіз қатты кетіп барасыз, Мәке, че там, остановись, baby. Е, мынау сол ғой. Кім жақсы қайталайды, сол ішпейді. Кім жақсы қайталамайды, сол ішеді горилла. Е. Мұздай горилла. Бір сен жаса онда. Или сулифа жасайсың ба? Е, мынау қалай сөйлейді, мынау кәдімгідей сал. Мәке, сіз қатты кетіп баратсыз, Мәке. Остановись, baby. Так, Екан, Дука, енді сен қайтала. Мәке, сіз қатты кетіп баратсыз, Мәке, остановись, baby. Так, менің ойымша, жақсы қайталаған Дука деп ойлаймын. Е, ма, не Ал бар енді? сіздер, достар, Залпом комментарияда горилла. жазып кеттіңіздер. Горилла ішемін ба, не? Иә, Мұздай. міне, мұздай горилла. Залпом ішесің. Е, ма, достар, мынау кәдімгідей салқын ғой, міне. Міне, е, ма. Салқын ішу керек па, не, бұны? Тоқтамай, Е, ма. тоқтамай. Достар, бұл үш уақытта. Мұздай. Негізі ана терлеп тұрған кезде, күн обедте жұмыс істеп жүрген кезде ішсең рахат. Е, тоқтадың ғой. А, достар, Е, тоқтадың ғой, нечестно, әдетсіз. Тамаққа жаман кетті, достар. Қайтадан ішемін ба, не? Иә, тағы да ішесің. Ө, Болды енді, тауыс енді. Ема, псих. Тамағың ұстап қалады, ема, ертең ауырасың сен. Әлі бітіре алмай жатыр. Мұздай, әлі бар. Кәдімгідей мұз бар ғой. Қолым қатып қалды. Епа! Мұздай. Қатып қалдым. Мына одан сайын іші мұздап кетті ше, уже. Не, терезенің бәрі жабық тұр ғой, и сонымен одан сайын салқын кетпейді ешқайда, и сонымен салқын ұстап тұр, одан сайын жауратып жатыр. Мико, ойлан, 20 мың теңге, сен денсаулығың тұрмай, сен уже жөтеліп жатсың, түсінсей, шыға сал. Аны іше алмайсыңдар ше, мынау кәдімгідей салқын ше, мынау минуста тұрған ба, білмеймін. Беріле сал, Мико. Сен ішіп біте алмайсың. Жеңіле сал, есіктен шыға сал. Ішіп қойды ғой, а? Че там? Молодец, ішіп тастады. Че там? Тағы біреу ішесің ба? Тағы біреу бар. Болды. Қатып қалдым, көріп тұрсыңдар ғой, жөтеліп жатырмын ше. Че там? Кәдімгідей салқын. Ә, қара. Ұстамашы, жынды. Е, ма. Е, е, үфірлеме. Е, мына шығарып жіберу керек. Шығасың сен, по-любому шығасың. Қара, сен қара, 3-тен 26 кетті ғой. Сен айтайын ба, даже 3:35-ке шейін де жетпейсің. Е, сен жетпейсің, мен әлсізсің. шыдаймын, до конца кетемін. Әлсізсің сен. До конца кетемін. Мына мороженое ұстап отырсай. Е, өзің ұстап отыр. Е, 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 өзің ұстап отыр. Е. Достар, сіздер кімдерді қолдайсыздар, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Ей, көтіңе укол салады. Уколдан қорықпайсың ба, не? Қорықпаймын, ана ақша үшін тұрып беремін до конца, уколымда тұрып беремін. Сен қатты ауырасың. Сөзім ба? Мынандай дәу укол салады саған. Е, көреміз, көреміз, до конца. Шыдаймын мен ана ақшаға ше. Оттай береді. Е, мен тамағым ұстап қалдым. Е, менікі де тамақ кәдімгі ауырып отыр. Горилланың өзі минуста тұрған ба? Жігіттер, сендер осылай отыра бересіңдер ма енді? Сендер ВТВ-ның 777-нің, ВТВ 777-нің сөзін қайталау керексіңдер. Қандай? Қызық болайын деп тұр. Міне азамат, міне тұлға. Бәле бар ма? Бала шаға қайтыңдар сендер. Бәле, сен бірінші. Иә, енді сен баста. Қызық болайын деп тұр. Міне азамат, міне тұлға. Қызық болайын деп тұр. Міне азамат, міне тұлға. Бәле бар ма? Бұл жолы енді Е, білемін ғой, енді сол до конца үшін білемін. Мико ұтты. Сен ұтылдың. Енді не істеймін? Сен енді Горилла? Жоқ, горилла ішпейді, ол одан да жаман істейді. Е, ма. Мынау лёдті құшақтап отырасың. Сен аурусың ба? Да? Ал, мен қолым қатқан етпесем, тез салшы. Енді Мынаны құшақтап, и так адам жаурап жатыр ғой. Есің дұрыс па сенің? Қанша секунд құшақтаймын мен? бір минут құшақтайсың. А, 29 кетті. 29. 30-да аласың. Ойбай! Достар. Дүкан аңғып тұрсың ба? Е, ма. Е? Жоқ, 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 жоқ. 31 кетті. Болмаса ше? А, болды мен. Құртынан іш. Еба! Қатып қалдым мен. Жаурап үсіп өлдім, мама. Ойын ойнайық. Қандай? Конкретно. Қандай ойын? Давай мен саған сұрақ қоям. Егер сен ол сұраққа дұрыс жауап берсең, сен маған не еді, ана жақта горилланы іштіртесің да. Сосын сен маған сұрақ қоясың да, түсіндің ба? Иә, давай. Екінші дүниежүзілік соғыс қай жылы басталып, қай жылы бітті? Ойбай. Түнересің. 1814, 1819. Топас, стан мұзды. Ей! Ал, бір минут құшақта. 32 кетті, 33-терде бас. Е, ма, достар. Жаның рахаттанып жатыр ма? Рахат деген мұз деген мұздай салқын, иә. Ана, не болды, уақыт өтпей жатыр ма? Өтпей кетті ғой уақыт. Уақыт өтпейді, уайымдама, қарасай. Бір, екі, Е, санамай. үш, өте жай, жеңіле сал, сен әлсізсің. Сен жеңілесің, Мико, сен қолыңнан дым келмейді. Мико 33 болды да, кетті. бірақ жоқ, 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 тағы 10 секунд ұстап, бұл 32 бірден болмады. Әділетсіз болады. Достар, мынау әділетсіздік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, 8,5, 9, 9,5, 9,5-ның жартысы, жартысы. Салқындап кетті. 10. Ойбай. Шедан қарт қалдың ба? Неге жай санап кеттің? Қатып қалдым ғой мен аяқта. Суық па екен? Әлсіз, чмо. Е, кетті, көреміз. Че там, енді мен сұрақ қоямын ба? Қандай сұрақ? Астананы табасың. Бразилияның астанасы қандай ал? Бразилия. Е, мынау. Дайындап қояйын ба десек пе? Сен мені топас көресің ба? Е? Болды, сен сұрағың күйді. Әлемде неше мұхит бар? 5. Топас! Станамызды тағы. А, уақыты болды. Е, болды ма не? Отыр ғой. Отыр ғой. Үндемей отыра беру керек еді. Ай, ақымақ басым-ай. Дұрыс болды айтқаның. Бекер шықтым, бекер шықтым рухвайдинге. Ё-моё, бекер айттым маған. Жаурадың ба? Үйіңе қайтса, жылы төсек ойлашы. Ыстық ваннаға түсесің, рахаттана. Қазір денеңдегі бүкіл мұздай нәрсенің бәрін шығарып тастайсың. АЭС-ке қанша пайыз адам голосование за берді? Келісемін деп құрастыруға. Қандай АЭС? Не айтып кеттің? Адам қиын сұрақ қой, ол, нормальный сұрақ қойсай. Е, жауап бер давай. 50%. Дұрыс емес. Іш ана Ол горилла. дұрыс екенін қайдан білемін? Интернеттен жазып барған сосын. Онда мен қазір сұрамын да, Абылай ханның жылқысының тісінде неше тіс болды деп сұрайын. Сұрасаң, сұрасаң, На, үш үш горилла. гориллаңды көресің. Сен ұтылдың. Айбай! Көресің ба? Көр. Давай, 20-20 мыңнан бөле салайық. Е, қомаш, өзіміз 20 мыңнан тігіп жатқан жоқпыз ба? Просто, нет, ақшаны қайтарып ала салайық өзі. Е, қайтармаймыз. 20 мың керек маған. Берілмейсің ғой. Берілмеймін. До конца. До конца. Мен де до конца. Давай. Е, ман. Қалай айттым ғой, мен іше алмайсыңдар, достар. Е, мына түрі бұзылып кетті. Түрі такси ұстап кетті мынаның, достар. Осы үшін лайк басып кетіңдер. Бітірдің ба? Әлі бар екен. Е, ма. Жеңілетін ойың жоқ па? Сол үшін. Жоқ, сен шықсай. Қатып қалдық қой. Е, кәдімгідей қатып қалдық. Екеуің өте ұзақ отырып кеттіңдер да. Не бәле, аяққа да кетіп жатыр ма? Мен жаурап кеттім, Е, жігіттер. мына аяққа да кетіп бара жатыр ғой. Екеуміз де мынаны ұстаймыз ғой, не сонда? Иә, екеуің әрқайсысы. Давай, ұстап осымен финал болсын. Сен ұстап отырасың, мен ұстап отырамын да. Кім бірінші? Кім жеңіледі, болды. Давай, кім жіберіп қояды, сол ұтылады, иә? Бірдей ал. Давай, Дайынсың ғой құшақтауға? Дайынмын. Бір, екі, үш. Ай! Е, ойнамаймын мені. Е, мына өшіріп қойды, достар, Е. мынау ұтылды. Е, достар, мынау өшіріп қойды барлығын. Е, мынау жіберіп қойды. Е, достар. Пеш қосайықшы. Е, ма. Е, Қатып ой, е, ма, достар, мынау ұтылды. Достар, мынау жеңіліп қалды, болды. Қойшы, қойшы, үстем өлдім. Давай, Мико, құттықтаймын. Ой, е, мынаны қара, мынаны. Чиви бермейсің ба хотя бы? Е, ма, қандай чиви? Демал сен. Чиви хотя бы. Болды, бұл менікі. Сен үйге барып, жата бер, сен үйге бар. Апармаймын үйіңе онда. Мына таксимен бара саламын мен, мына қазір. Кет онда бар, таксимен. Вип машина шақырамын ғой мен. Болды, келе С-класс таксимен. шақырамын ғой мен ол ақшаға. Ол таксимен кете беріңдер. Қазір жылып алайық та, е, жаурап кеттік қой. Жылына 10 мың теңге. Ойбай, немене бәле? Онда төлемейсің ба? Бермей. Е, мынау өшіріп қойған несі? 10 мың теңге бер, или пеш қоспай. Қоспай ақ қой ал. Даланың өзі жылы ғой, немене бәле? Достар, даланың өзі жылы деп бір ми көше. Айтайын, егер осындай видео ұнаса, и біздің жаурағанымыз, қинағанымызды, қиналғанымызды аяп кеткен болсаңыздар, лайк басып, қолдау көрсеткілеріңіз келсе, арнама тіркеліп кетіңіздер. Ал сіздермен болған Мико және Дука. Қош, сау болыңыздар.